Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Әкем сәулетші». Здравствуйте, ребята! Сегодняшняя наша тема «Мой папа архитектор». Ребята, открываем рабочую тетрадь, записываем сегодняшнее число. Желтоқсанның 3-і. Сынып жұмысы. Әкем сәулетші. Балалар, бүгінгі сабағымыздың жаңа сөздермен танысайық. Давайте познакомимся с сегодняшними новыми словами. Ребята, открывайте словарную тетрадь и записывайте. Құрылысшы, строитель. Сәулетші, архитектор. Ғимарат, здание. Жаңа, новый, новая, новое. Көп қабатты, многоэтажный. Сарай, дворец. Жоба, проект. Ребята, вместе со мной повторите. Құрылысшы, сәулетші, ғимарат, жаңа, көп қабатты, сарай, жоба. Жарайсыңдар, балалар. Келесі тапсырма. 3-ші тапсырма. Мәтінді оқимыз. Ребята, следующее задание. 3-е задание. Прочитайте текст вместе со мной. Мен Нұр-Сұлтан қаласында тұрамын. Я живу в городе Нұр-Сұлтан. Нұр-Сұлтанда әдемі, жаңа, көп қабатты ғимарат көп. В Нур-Султане много красивых, новых и многоэтажных зданий. Менің әкем сәулетші. Мой папа архитектор. Ол кеше жаңа ғимараттың жобасын жасады. Он вчера создал проект нового здания. Бұл кісі менің ағам. Этот человек мой брат. Ол құрылысшы. Он строитель. Әкемнің досы да құрылысшы болып жұмыс істейді. Друг моего папы тоже строитель. Ребята, если вы прочитали, давайте устно ответим на вопросы. Нұр-Сұлтанда қандай ғимараттар бар? Нұр-Сұлтане какие есть здания? Әлібектің әкесі кім? Кто? Алибека папа. Ол не жасады? Что он сделал? Әлібектің ағасы кім болып жұмыс істейді? Кем работает брат Алибека? Әкесінің досы кім болып жұмыс істейді? Кем работает друг папы? Балалар, ойланамыз. Подумайте. Устно отвечайте. Надеюсь, ваши ответы также получилось. Читаем. Нұр-Сұлтанда әдемі жаңа ғимараттар көп. Әлібектің әкесі сәулетші. Ол
жаңа ғимараттың жобасын жасады. Әлібектің ағасы құрылысшы. Әкесінің досы да құрылысшы болып жұмыс істейді. Жарайсыңдар, балалар. Енді жұмыс дәптерімізді ашамыз, ребята. Теперь открываем рабочую тетрадь. Выполняем письменное задание. 4-ші тапсырма. Мәтін мазмұны бойынша ақпараттың дұрыстығын көрсет. По содержанию текста укажите достоверность информации. Еще раз, ребята, прочитайте текст внимательно. Потом будем делать это задание. Мы должны указать все перечисленные предложения, указать, правильное ли это предложение или неправильное. Подходят ли по смыслу эти предложения по прочитанному тексту или нет. Например, ребята, первое предложение у нас. Ол Астанада туған. Он родился в Астане, Нур-Султане. Такое предложение есть в тексте или нет? Если есть, мы пишем дұрыс. Если нет, мы пишем дұрыс емес. Также, ребята, с остальными предложениями. Келесі тапсырма, следующее задание. 5-ші тапсырма. Кім не істейді? Сөздерді сәйкестендір. Мы должны в этом упражнении отвечать на вопрос, кто что делает. Напишите предложение, сопоставляя слова с рисунками. Так, ребята, теперь смотрите. В первой картине изображен кто? Правильно, строитель, ребята. Строитель как будет на казахском? Жарайсыңдар, құрылысшы. Теперь смотрите. Құрылысшы не істейді? Что делает строитель? Молодцы, жарайсыңдар. Он строит дома. Строить дома как будет на казахском? И салата. Теперь составляем предложение. Құрылысшы и салата. Строитель строит дома. Жарайсыңдар. Ребята, с остальными словами мы должны также составить предложение. Желаю удачи. Сәттілік тілеймін, балалар. Егер орындап болсаңдар, жарайсыңдар. Молодцы, ребята. Келесі, балалар, үй жұмысын күнделігімізге жазамыз. Записываем в дневниках домашнее задание. Страница 99, 6-е задание. 99-ші бет, 6-шы тапсырма. Екі пұлттағы сөздерді тіркестіріп жаз. Составьте словосочетание из данных слов, употребляя слова в двух облаках. Балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.